Біз өзіміздің туған балаларымызды жетім сияқты тәрбиелейміз ғой. Жетім, үйде жүрген, туған әке шешесі бар баланы жетім қылып тәрбиелейсіңдер ғой сендер ше, понимаете? Ұрып соғып, унижать етіп. Қарамайсың ба, ана өзіңдей аяулымды, шашы да жиналған, туфлиі да тап таза, сабақты да 5-ке оқиды, сен жүрсің мына салақ. Ой, осы топас сенің, саған қашан ми кіреді екен? Саған ми кірген күні мен өлем, мен өлем. Білмеймін, сендер адам болғанша өліп кететін шығармыз. Міне, сендер айтатын әңгімелерің осы. Үйдегі әке шешесі тірі баланы сендер жетімдік эмоцияға бөлейсіңдер. Сол баланың құндылығын білмейсіңдер сендер. Ойбай, бала деген, ана болу бақытын тілеймін, көп балалы болыңдар, көп туыңдар, көбейіңдер дейсіңдер да, патырлатып туып жатсыңдар да, ол баланың сен кім екенін